Жамбыл облысында жемқорлыққа қарсы саясат туралы монографиялық еңбек жарыққа шықты. Партия жанындағы сыбайлас жемқорлыққа қарсы іс-қимыл жөніндегі қоғамдық кеңес төрағасы Бақтияр Алдашев жазған кітаптың таралымы 1000 дана. Орыс тілінде жазылған туындыда жемқорлықпен күрестегі әлемдік тәжірибе мен мысалдар қамтылған. Жиында айтылған деректерге келсек, былтыр еліміз бойынша 1200 адам жемқорлықпен тұтылған. Дегенмен қылмыстың бұл түрі 34%-ға дейін төмендепті. Бір ғана Жамбыл облысында 2 жылдан бұрын 177 қылмыстық іс қозғалған. Әсіресе әкімдіктер мен мемлекеттік қызметкерлер, сондай-ақ білім саласы мен мемлекеттік сатып алу ісінде жұмысқы жолмен табыс тапқандар көбейген. Региондар бойынша рейтинг шығару керек мәселесі проблем болып тұр қазір. Сол рейтингті біз тек қана Қазақстан бойынша жаңағы Transparency International-дің несін жылда аламыз. Ал регион бойынша ол көп жерде берілмейді бізге. Білдіңіз бе? Қазақстан әлемдік деңгейде 180 мемлекеттің ішінде 2017 жылдың қорытындысымен 122 орында, оның алдында 131 орында болған.